Қызылорда облысы жаңа қорған ауданында мал әлі де жаппай қырылып жатыр. Бірақ жұмбақ дерттің құпиясы ашылған жоқ. Шаруаларды сабырға шақырған шенеуніктер болса, арам өліп жатқан өліксілердің шығыны өтеледі деп сендіріп отыр. Жаппай қырылып жатқан 3-6 айлық қозылар. Ресми мәліметтерге сәйкес, олардың саны бүгінде 1103-ке жеткен. 11 күн бұрын облыстық ветеринарлық лаборатория анаэробты энтероксимия және пастерлиоз ауруы деп диагноз қойған. Осыған байланысты республикалық эпизод жасақтың 8 бөлімшесі жұмыс жасап жатыр. Кеселдің алдын алу мақсатында вакциналар егу, арнайы препараттар мен механикалық санитарлық залалсыздандыру шаралары жүргізілуде. Ауру ошағында республикалық референттік орталықтан және Қазақ ғылыми зерттеу институтынан мамандар еңбек етуде. Бірақ аурудың неден пайда болғанын олар әлі білмей отыр. Неизвестно. Енді басқа жерді сақтандыру үшін бірлескен бұйрық жасалды 5 мемлекеттік мекеме. Ішкі істер департаменті, тұтынушылар құқығын қорғау департаменті, аумақтық инспекция, ветеринарлық бақылау қадағалау и облыстық управлениелер, бөлімшелер жұмыс жасап жатыр. Қойылған диагнозға байланысты республикалық қордан арнайы қаражат бөлінген. Егу жұмыстарын жүргізуге әр мал басына 103 мың теңгеден қаралыпты. Ауданда жарияланған төтенше жағдай әлі де сақталып тұр. Ал өтемақы мәселесі шешілген дейді шенеуніктер. Өтемақы жаңа тәуелсіз бағалаушылардың қорытындысынан кейін қаралатын болады. Бұған аудандық бюджетте төтенше жағдайларда арнайы қаржы қаралған, сол қаржы жеткілікті. Қызылорда облысының тарихында малдың жаппай қырылу жағдайы бұрын тіркелмеген. Ал өткен жылы жүні қырқылып суыққа шыдас бермей өліп қалған уақ мал иелеріне мемлекет тарапынан субсидиялау бағытында ғана қолдау көрсетілгені болмаса, шығындары өтелмепті. Алмат Алмағамбетов, Қайрат Қуанышбаев, Информбюро, Қызылорда облысынан.